Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы зергерлік бұйымдар, ювелирные украшения. Балалар, бүгінгі сабақта біз етістіктің келер шақ формасымен танысамыз, зергерлік бұйымдармен танысамыз. Ребята, сегодня мы на уроке познакомимся с будущим временем глагола, с ювелирными изделиями. Енді осы сабақтың жаңа сөздерімен танысайық. Зергер, ювелир, зергерлік бұйымдар, ювелирные изделия или украшения, мыс, медь, құжат, документ, тиын, копейка, бүрсігүні, послезавтра. Ребята, обратите внимание на произношение этих слов. Зергер, зергерлік бұйымдар, мыс, құжат, тиын, бүрсігүні. Жақсы, балалар, енді осы сөздерді сөздік дәптерге жазыңдар. Сөйлесейік. Жақсы. Бірінші тапсырма 105 бет. Сұрақтарға жауап берейік. Ауызша, устно. Ребята, давайте попробуем устно ответить самостоятельно на вопросы. Зергер деген кім? Кто такой ювелир? Ол не істейді? Что он делает? Зергер болу үшін адамға қандай қасиеттер керек? Какими качествами должен обладать человек, чтобы быть ювелиром? Зергер қандай заттарды жасайды? Какие изделия делает ювелир? Ребята, самостоятельно попробуйте ответить на вопросы. Жақсы, келесі. Ал енді балалар, зергер қандай заттарды жасайды? Сонымен танысайық. Зергерлер зергерлік бұйымдар жасайды. Ювелиры готовят ювелирные украшения. Зергерлік бұйымдарға не жатады екен? Жүзік, алқа, сырға, білезік. Балалар, зергерлік бұйымдардың атауларын есте сақтаңдар. Ребята, запомните название ювелирных украшений. Запишите их в словарь. Ал енді 4-ші тапсырма 106 бет. Диалогты тыңда, оқы. Ребята, в этом задании мы узнаем, как ювелиры делают ювелирные изделия. Тыңдаймыз. Мәтінді менімен бірге оқимыз. Читаем вместе со мной. Алдымен құтыны қыздырамыз. Сначала нагреваем емкость. Содан соң оған алтынды саламыз. Затем в нее кладем золото. Оны ерітеміз. Ее расплавляем. Алтынға мыс пен күміс қосамыз. К золоту добавляем медь и серебро. Бұл сонда сапалы болады. Тогда оно будет очень качественным. Одан кейін еріген алтынды жіп секілді созамыз. После этого растягиваем расплавленное золото как нить. Содан кейін оны керекті мөлшерде кесеміз. Затем режем его до нужного размера. Ең соңында майыстырып, шынжыр жасаймыз. И в завершение сгибаем и делаем цепочку. Әзірге осы жетеді. Пока этого достаточно. Сендер нағыз зергер болғанда жүзік беремін. Когда вы станете настоящим ювелиром, я подарю вам кольцо. Ол жүзік маңызды құжат. Это кольцо важный документ. Зергер екендеріңді растайды.
Оно доказывает, что вы ювелир. Керемет, біз көне тиындарды өзіміз жасап аламыз. Отлично, мы сами сможем сделать старинные монеты. Бүгін емес, ертең жасаймыз. Не сегодня, завтра сделаем. Внимательно прослушайте текст. Затем выполняйте следующее задание. Айтылым. 5-ші тапсырма 106-шы бет. Мәтін бойынша сәйкестендір. Соотнести по тексту. Ең алдымен құтыны қыздырамыз. В самом начале мы разогреваем емкость. Дальше делайте сами. Это задание отправить голосовым сообщением учителю. Балалар, бүгін біз етістіктің келер шағын өтеміз. Сегодня мы пройдем будущее время глагола. Келер шаг в казахском языке образуется с помощью суффиксов а, е, и плюс джиптық жалғау, личное окончание. Давайте попробуем образовать будущее время глагола, келер шаг. Для этого мы возьмем глагол алу, брать. Этот глагол у нас стоит в неопределенной форме. У нас суффикс в неопределенной форме. Обязательно убираем суффиксу, берем только корень глагола ал. К нему добавляем суффикс а, потому что у нас слово твердое и плюс личное окончание. Аламын – я возьму. Келю – приходить. Берем только корень слова кель, убираем. Корню глагола добавляем суффикс е, потому что это слово мягкое. Добавляем личное окончание, и образовалось будущее время глагола. Келесің, ты придешь. Қарау, смотреть. Берем корень глагола қара, убираем, потому что это суффикс неопределенной формы. Қара плюс суффикс и добавляем, потому что слово заканчивается на гласный звук. И плюс личное окончание. Ол қарайды, он посмотрит. Давайте посмотрим спряжение глаголов в будущем времени. Бірінші жақ. Мен аламын, я возьму. Мен келемін, я приду. Мен қараймын, я посмотрю. Екінші жақ, второе лицо. Сен аласың, ты возьмешь. Сен келесің, ты придешь. Сен қарайсың, ты посмотришь. Сіз аласыз, вы возьмете. Сіз келесіз, вы придете. Сіз қарайсыз, вы посмотрите. Үшінші жақ, третье лицо. Ол алады, он возьмет. Ол келеді, он придет. Ол қарайды, он или она посмотрит. Я возьму ювелирные украшения. Мен зергерлік бұйымдар аламын. Я возьму ювелирные украшения. Ты завтра придешь в школу? Сен ертең мектепке келесің. Он будет смотреть телевизор. Ол теледидар қарайды. Ребята, внимательно прослушайте правила, затем будем выполнять следующее задание. Жазылым. Дәптерлеріңді ашыңдар, бүгінгі күнді жазыңдар. Қарашаның 24-і зергерлік бұйымдар. Берілген естіктерді келер шақта жікте. Данные глаголы, ребята, попробуйте проспрягать в будущем времени. Жасау – делать, бару – приходить,
Әкелу, приносить. Кері байланыс. Түсіндім. Сұрағым бар. Түсінген жоқпын. Ал енді балалар, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.